Мүмкіндігі шектеулі жандарды әлеуметтік квота бойынша тұрақты жұмысқа алу көрсеткіші азайып барады дейді халықты жұмыспен қамту орталығының мамандары. Мүгедек жандардың тұрақты жұмысқа орналасуы өткен жылмен салыстырғанда екі есе азайған. Негізгі себебі компаниялар мұндай азаматтарды жұмысқа шақыруға ынталы емес дейді орталық мамандары. Алматы қаласы әкімдігі тарапынан 2017 жылы мүгедектерді жұмысқа орналастыру үшін жұмыс орындарына квота белгілеу туралы қаулы шыққан болатын. Қаулыға сәйкес, егерде ұжымда 50-ден 100-ге дейін адам жұмыс жасайтын болса, ол орынның кемінде 2%, ал егерде ұйымда 100-ден 250-ге дейін жұмысшы тіркелсе, оның 3% мүгедек жандарға тиесілі болу керек. Алайда 3 жылдық тәжірибе көрсеткендей, жұмыс берушілердің көбі бұл талапты мойынсынбауда. Өкінішке орай, бұл қаулыға қаламыздағы көптеген мекемелер аса мән бермейді. Яғни, өздерінде бар жұмыс орындары туралы ақпаратты бізге толық көрсетпейді. Мәселен, қаламызда 3000 кәсіпорын бар, соның 390-ы ғана дұрыс мәлімет жібереді. Орталық мамандарының айтуынша, мүгедектер үшін жұмыс орындарының белгіленген квотасын орындамау, компаниядағы жұмыс орындары туралы толық мәліметті көрсетпеу заң бұзушылық болып табылады. Алдымен жұмыс беруші ескерту алу керек, ал заң бұзушылық қайталанса, 5-10 айлық есепті көрсеткішке дейін айыппұл төлейді. Жыл басынан бері 2000-нан астам мүмкіндігі шектеулі адам біздің орталыққа жұмыс іздеп келді. Оның 1400-ден астамы жұмысқа орналасқанымен тұрақты жұмысқа тек 260 адам қабылданды, ал қалғандары уақытша жұмыспен, яғни жастар тәжірибесімен, қоғамдық жұмыстармен қамтылды. Ал өткен жылдың 10 айында 1728 мүгедек жұмыс іздеп, оның 500-ге жуығы тұрақты жұмысқа орналасты. Жұмыс берушілер белсенділік танытып, тиесілі квоталарын бөлмесе, мүмкіндігі шектеулі жандардың жұмыспен қамтылуы өзекті мәселе болып қала береді. Алуа Махамбет, Мұхит Құтықбаев, хабар 24 Алматыдан.